Алматы Евразия құрлығының орталығында, Іле Алатауының бөктерінде орналасқан. Қаланың 1001 жылдық тарихы бар. Осы уақыт аралығында қала заманауи мегаполиске айналды. Қазіргі таңда Алматы еліміздің экономикалық, мәдени, білім және ғылым, спорт орталығы. Сондай-ақ, қала Қазақстан медицинасының дамыған орталығы да болып табылады. Себебі Қазақстанның әрбір 5-ші дәрігері осы қалада еңбек етіп жатыр. Қаладағы тегін медициналық көмектің кепілдендірілген мөлшерін көрсететін денсаулық сақтау ұйымдарының 87% ұлттық аккредитация стандарттарына сәйкес. Бұл еліміздегі ең жоғарғы көрсеткіш. 2012 жылдан бастап, алматылықтардың өмір сүру ұзақтығы 2,5 жылға өсіп, 75,3 жасқа жетті. Бұл еліміздің басқа өңірлеріне қарағанда жоғары. Варшава, Будапешт, Мәскеу сияқты шығыс еуропалық мегаполистердің деңгейіне жақын. От медицины зависит 15-20% здоровья человека. Все остальное – это мы сами. Какой образ жизни ведем, что мы едим и, главное, что мы пьем. Поэтому занятия спортом, правильное питание, регулярные профилактические осмотры – это основа предупреждения заболеваний. В условиях рынка, бизнеса человек должен быть здоровым. Тогда он обеспечит себя, свою семью и достигает успеха. Мегаполисте Алматы 2020 даму бағдарламасы қабылданған. Бұл бағдарламада алдын ала диагностика жасау, салауатты өмір сүру салтын дәріптеу, және сапалы медицинаның қол жетімділігін арттыру сияқты мәселелерді жетілдіру қарастырылған. Соның нәтижесінде Алматыдағы адамдардың өмір сүру ұзақтығы еуропалық деңгейге жетуі тиіс. Қазақстанның барлық медицина қызметкерлері алматылық әріптестерінен тұрақты түрде тәжірибе алып тұрады. Сондай-ақ, Алматыға еліміздің түпкір-түпкірінен тұрғындар келіп ем алады. Алматы стационарларында ем алушы адамдардың 1/3 бөлігі шеттен келгендер. Алматы – денсаулық сақтау саласын дамытудың маңызды халықаралық орталығы. Биыл мұнда баршаңызға денсаулық атты 5-ші халықаралық конгресс өтті. Оған Қазақстанның 2000-нан аса маманы, дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының өкілдері мен сарапшылары, 20-дан аса дүниежүзі ғалымдар қатысты. Primary health care is strengthened, public health functions integrated, and the country is moving towards the universal health coverage slowly. So therefore, this is a very important issue because this is aligned both with the sustainable development agenda and also with the Health 2020 policy. 39 жыл бұрын қалада алғашқы медициналық санитарлық көмек көрсету жөнінде халықаралық конференция өткен болатын. Соның нәтижесінде Алматы декларациясы қабылданды. Именно Алматинская декларация потому называется «Великой хартией мирового здравоохранения», потому что именно благодаря Алматинской конференции право человека на здоровье было признано всеми государствами планеты. Алматыдағы денсаулық сақтау саласы әлі күнге дейін осы принципті ұстанып келеді. Бұл принцип мегаполисті өңірлік медициналық хабқа айналдыратын үдерістің мықты негізі. Алматы Орталық Азияда алғаш болып дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымындағы дені сау қалалардың халықаралық еуропалық желісінің бір бөлігі атанды. Бұл аурулардың алдын алуды жақсартуға, медициналық қызметтердің сапасын арттыруға мүмкіндік береді. Қазір Алматыда Қазақстанның әр түрлі атырабынан келген жандар ғана ем алмайды. Қала ауруханаларында шетелден келген емделушілер саны да біршама. Қазақстанда ем алған адамдардың әрбір үшіншісі Алматы емханаларына тиесілі. В этом году на 30% больше мы выделили средств на покупку оборудования. В 2 раза больше выделили средств на строительство объектов. Но самое главное теперь это система организации, качество, сам персонал. То есть пришло время думать о качестве. Четко лечили, да. Не просто там прописал, ушел, а ставили задачу вылечить. Соңғы жылы мегаполисте емделген медициналық туристердің саны 2,4 есеге артқан. Бұл заңды құбылыс.
Алматының ауарайы тамаша, денсаулық сақтау инфрақұрылымы жоғары деңгейде дамыған. Медициналық көмек көрсету ұйымы үнемі жетілдіріліп отырады. Халықаралық стандарттар енгізіледі. Елбасының туған жер бағдарламасы аясында заманауи емханалар пайдалануға берілуде. Көптеген медициналық мекемелер әлемдік деңгейдегі қызметтер ұсынып жүр, және халықаралық аккредитацияға ие. Алматының дәрігерлері көбіне Қазақстанда алғаш болып инновациялық әдістерді пайдаланады. Мысалы, несеп тас ауруы, онкологиялық ауруларды атап айтсақ болады. Ең маңыздысы, Алматыда Еуропамен және Ақшпен салыстырғанда бағасы төмен әрі сапалы медициналық қызмет көрсетіледі. Соның арқасында қалалық стоматологияның беделі Алматыдан тыс жерлерде де орасан зор. Алматылық дантистер ауыз қуысының ауыр жағдайларын емдеуге қабілетті кәсіпқой мамандар ретінде белгілі. Қала жағдайы ауыр әйелдерді босандырудың өңірлік орталығы болып табылады. Орталық Азия мен Кавказ елдерімен салыстырғанда, Алматыда аналардың өлім деңгейі әлде қайда төмен. Мысалы, Грузиямен салыстырғанда 15 есе, Әзербайжанмен салыстырғанда 10 есе төмен. Алматыдағы медициналық туризм дамуының ең жарқыны. Мысалы, репродуктивті медицина институтының жаңа Эко атты емханасының ашылуын айтсақ болады. Емхана соңғы үлгідегі заманауи жабдықпен жабдықталған. Мұнда бедеулікті ең озық медициналық технологиялардың көмегімен емдейді. На текущий момент в Казахстане наша лаборатория является ведущей. Мы проводим около 3000 циклов в год. В своей работе лаборатория использует одни из последних достижений современной эмбриологии. Мегаполисте акушерлік, гинекология және перинатология ғылыми орталығы сияқты медициналық ұйымдар жұмыс істейді. Мұнда жыл сайын 7000-нан аса емделушілерге қызмет көрсетіледі. Оның ішінде 3000-ға жуығы жоғары қауіпті топқа жататын аналар болып табылады. Алматыда болашақ аналар және басқа да жандар заманауи диагностикадан салыстырмалы түрде арзан бағаға өте алады. Қала мамандары жүрек, асқазан және басқа да органдардың жұмысын тексеріп, ағзаға толық диагностика жүргізеді. Қалада 500-ден аса жеке емханалар жұмыс істейді. Нью-Йорктегі Маунт Синай Хоспитал емханалар желісімен ынтымақтаса отырып, Алматыда заманауи жеке медициналық орталық салу жоспарланып отыр. Ол қала тұрғындары мен қонақтарына жоғары білікті медициналық көмек көрсетуді қамтамасыз етеді. Қала өмірінің ауқымына, сан алуандығы мен қарқынына байланысты, медицина мамандары мұнда мол кәсіби тәжірибе жинай алады. Қаланың денсаулық сақтау саласы 2017 жылы дүниежүзілік қысқы универсиада ойындарын өткізу кезінде маңызды сынақтан өтті. Алматыға 100 000-даған қатысушы мен көрермен келді. Науқан кезінде медицина мамандары қаланың көптеген қонақтарын тек емдеп қана қоймай, олардың өмірлерін арашалап қалалатынынды көрсетті. Алматы мамандарының кәсіби деңгейіне Асфендияров атындағы Қазақ ұлттық медицина университетінің жұмысы қолдау көрсетіп отыр. Университеттің дипломы шетелде де бағаланады. Просто помогать людям, я считаю это своим призванием. Это один из самых лучших медицинских вузов в нашей стране. И, естественно, я сразу поставил себе цель поступить сюда. И поступил сюда на грант, я очень рад. Университетте 1000-нан аса шетелдік студент білім алады. Олардың жартысынан көбі ағылшын тілінде оқиды. Now the teachers are like professional. Like I came to know that one of my teachers is the head pathologist in all Kazakhstan. She taught me pathology. You know, pathology is the disease, the science that's speaking about the disease and how it's changed. So about the quality of teaching in the university, about the teachers, they explained pretty good. They care for the student, and I am happy of being here. Алматы – Қазақстанның барлық өңірінен келетін мамандарды оқыту және олардың біліктілігін арттыру орталығы. Соңғы жарты жылдың ішінде қалада 10 000-ға жуық медициналық қызметкер оқытылған. Алматының дәрігерлері емделушілердің емдеудің және сауықтырудың әртүрлі әдіс тәсілдерін пайдалана отырып, дағдыларын жетілдіреді.
қалада 50 шипажай курорттық ұйым жұмыс істейді. Мұндай ұйымдарда батпақпен және минералмен емдеу, тұз шахталары және басқа да көптеген әдістер сәтті қолданылып келеді. Қазақстандықтар мен шетелдік қонақтардың арасында сақ моншалары өте танымал, әрі орасан зор беделге ие. Олар ежелгі көшпенділер өркениетінің стандарты бойынша ұйымдастырылған, және жергілікті табиғаттың емдік мүмкіндіктерін барынша пайдаланады. Қызметкерлердің жоғары біліктілігімен ұштастырылған мұндай әдіс айтарлықтай сауықтыру әсерін береді. Бұл әсіресе салауатты өмір салтын ұстанып жүрген әуесқойлардың көңілінен шығады. Алматы тұрғындар мен келуші қонақтар үшін барлық жағдай жасауды өз қолына алған. Веложолдар, қаңтарма, жалға алу станциясы, велосипед инфрақұрылымы белсенді түрде кеңейіп келеді. Веложолдардың ұзындығы 60 шақырымнан асып кетті. Алматы билігі велосипедшілерге ыңғайлы болу үшін қалаға бір шама өзгерістер енгізіп жатыр. Қалада велосипедке арналған арнайы бекіткіштер бар, және велосипедшілерге арналған автобустар пайда болды. Велосипед тебушілерге мұндай көліктер арқылы қала саябақтарына немесе қаланың шетіндегі тауларға барған ыңғайлы. Бұл жерден медициналық туристерді де кездестіруге болады. Ем алып жатқан кезде немесе ем шаралар арасындағы үзілістер кезінде олар жергілікті табиғат және мәдениет байлықтарымен рахаттана танысып, қаланың көрнекті жерлерін тамашалайды. Алматыда шамамен 200 мәдени мекеме, көптеген сауда орталықтар жұмыс істейді. Олар кез келген талғамға сай тауар ұсынады. Қала мейрамханалары мен кафелерінде әлемнің 50-ден аса елінің тағамдарын ұсынады. Алматының сырқаттанушыларды емдеу мен денсаулықты нығайту бойынша әлеуеті өте жоғары. Мұнда табиғат пен мәдениеттің сан түрлі байлығы, азаматтардың қонақжайлығы мен мейірімділігі, қаржылық тұрғыдан қиналмай өмір сүруі мен емделуі, сапалы денсаулық сақтау саласы үйлесім тапқан. Бұл өңірдегі сауықтыру орталықтары емделушілерге қалаға деген қызығушылықты тудырары сөзсіз.